Форумға дейін облыс әкім бастаған топ жергілікті тауар өндірушілердің көрмесін аралады. Мұнай-газ, тау-кен секторы экономиканың күретамыры. Ел қазынасына қаражат құятын сала. Сондықтан кен және кен орындары туралы жаңа кодекс кейбір олқылықтардың орнын толтырады деген пікірде. Мемлекет басшысының тапсырмасын жақсы білесіздер. Мынау енді жалпы біздің сыртқы кооперациямыз Қазақстанның сол елбасының еңбегінің арқасында жаман емес. Но ішкі кооперацияда солай болуы. Бір өңір, бір өңірдің шығарып атқан тауарларын сырттан тасымалдайды. Бір өңірменен бір өңір бірігіп, кәсіпорын құрып, сырттан келетін тауарларды азайтуға жұмыс жасау керек. Оңтайландырылған заңнама жер қойнауын пайдаланушылар мен инвесторлар үшін тиімді, өйткені бұрынғы кодекстегі келеңсіздіктер ескеріліп, түзету енгізілген. Энергетикалық секторда тауарлар мен қызметтерді сатып алу бойынша Ақтөбе облысы бүгінде республикада 5-ші тұр. Составил 162 миллиарда тенге, что в принципе находится практически на уровне 16-го года. Сатып алу бойынша өткен жылы 162 миллиард теңге түсті. 2016 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда өсім жоқ десе де болады. Оның ішінде 97 миллиард теңге жергілікті қамтудың үлесінде. Отандық өнімді қолдауға елбасы үнемі көңіл бөледі. Кодекс мемлекет басшысының 100 нақты қадам ұлт жоспарында айтылған тапсырмаларға сай жасақталды. Яғни жер қойнауын пайдаланушы үшін келісім шарт жасауды жеңілдетіп, пайдалы қазбалар қорының есебіне халықаралық стандарттарды енгізу көзделді. Елбасы Қазақстанның геологиялық барлау нарығына шығу керектігін айтты. Ал ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілі өз кезегінде отандық бизнесті қолдауға қатысты кемшіліктерді алға тартты. Статистика говорит о том, что статистикаға сүйенсек, 2014 жылы жергілікті қамтудың үлесі 69% болса, 2017 жылы бұл көрсеткіш 51%-ға дейін төмендеп кетті. Өкінішке орай осылай болып отыр. Өйткені отандық өндірушілерді қолдаудың бүгінгі механизмі жеткіліксіз деп ойлаймын. Форум қатысушылары өзара пікір алмасып, өзекті мәселелерді бірігіп талқылады. Заңнаманы жеңілдету арқылы инвестиция тарту мүмкіндігі артады десті. Райгүл Еншбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.